Петропавлда мектепке жол акциясы Қазақ мектеп гимназиясынан бастауын алды. Білім ордасындағы әлеуметтік аз қамтылған отбасылардан шыққан 71 шәкірт оқу құралдарына қол жеткізді. Тағы 21-і жазғы сауықтыру лагерінде демалуда. Одан бөлек 145 оқушының тегін тамақтануына 2 миллион теңгеден артық қаржы бөлінген. Күнделік дәптерлер мен түрлі қарындаштар бүгін Қазақ мектеп гимназиясының 71 оқушысына білім ордасының тарапынан тегін оқу құралдары үлестірілмек. Мектеп директорының айтуынша, бұл әлеуметтік аз қамтылған балаларға арналып жалпыға бірдей білім беру қорынан 2 миллион 500 мың теңге бөлінген. Қаражаттың басым көпшілігі енді 145 бала тегін тамақтанады. Осы жанұяның ішінде сол балалардың барлығына да тегін тамаққа бөлінеді және жазғы тұры демалыс лагерлеріне, Березкаға, Аққайын лагеріне жіберілді. 22 бала қалған енді қаражатқа осы жылды мінекей мектепке оқу құралдарымен қамтамасыз етіп жатырмыз. Бүгінгі күні сол мектепке жол акциясының ашылуыменен өзіміздің балаларымыздың мектепке дайындығына көмек көрсетіліп жатыр мектептен. Күләш Есенова бүгін немересімен келген жан сезімді әкесімен әжесі тәрбиелейді. Бүгінде оқушының тіктіретін киімі, оқу құралдары бар, оның барлығын сатып алу жалғызбасты әкеге оңайға соқпайды. Бұл көп күндік. Қазір қай деңгейде болсын, дүниенің бәрі қымбаттап кетті. Шынын айтқанда қаламсаппенен тетрадқа дейін. Енді одан қосымша қызымды лагерға жібермекші бір жетіге. Сол көптен көп рахмет бұл мектепке. Қазақ мектеп гимназиясында 1200-ге жуық оқушы бар, оның 145-і көп балалы, толымсыз және аз қамтылған отбасынан шыққан. Мектепке жол акциясы тамыздың 31-інде аяқталады. Ақбөпе Тәңірберген, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.